Tamam Aslan'a, bu meselelikte. Kazakistan'ın 7 yılı tarihi fayınlayın, kezekte dersimizi bastayım. Dersin tağırıbı, Batı Kazakistan'dağı tağırmak tanımaktan. Yani bunda karastırlatın sıraklar negizel. Batı Kazakistan'dağı sabramatlar turalı direktir. Sabramat sarmat tayfalarının ornalası olan саяси тарихы жөнінде қарастырамыз. Сонымен қатар осы сабырматтар бірлестігінің қоғамдық құрылысы, және материалдық және мәдениеті туралы шаруашылығы жайында қарастыратын боламыз. Енді біз өткенде естеріңізде болса біз ерте темір дәуірін бастадық. Яғни ерте темір дәуіріндегі осы алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің қалыптасуына алғышарттары қарастырдық. Одан кейін осы ерте темір дәуіріндегі қалыптасқан мемлекеттер туралы жалпы деректер қарастырылды. Ерте көшпелі туралы ғылымдағы пікірлер жөнінде айтқан болатынбыз. Енді осы жекелеген енді мемлекеттік бірлестіктерге тоқталамыз. Соның алғашқысы мынау сабраматтар. Сабраматтар туралы жалпы сіздерде түсінік бар. Енді оның территориясын көрсетіп өтсек, сабраматтардың мекендеген жері бұл қазіргі Батыс Қазақстан территориясы. Көбіне географиялық біз жайықтың жем өзендерінің төменгі сағасын бойын айтамыз иә каспий теңізінің солтүстігіне қарай аймақтар алдарын тұр. Одан кейін мына келесі картада олардың көрші батыс қазақстан территориясын мекендеген басқа тайпалармен орналасуымен бірге көрсетіліп тұр. Мысалы бикелер, есебондар, массагеттер, одан кейін сабраматтардың өздерінің орналасқан жерлері. Бірінші енді осы сабрамат деген сөздер ұғымдар қатар айтылады. Негізінен ғылымда сабраматтардың хронологиясын біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырдан бастайды да, сол біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасыр, біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасыр аралығын сабраматтар деп, одан кейінгі кезеңде біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдан бастап бері қарай ол сарматтар деп аталады. Екеуі бір халық негізі. Бұлар енді жалпы сабрамат тайпалары қазақ түркі халықтарының оның ішінде қазақ ұлтының қалыптасуында белгілі бір із қалдырған ерте мемлекеттік бірлестік болып табылады. Ғылымда көпке дейін сабраматтардың тарихы олардың отаны белгісіз болып келді. Соңғы кездері мынау археологиялық деректердің нәтижесінде және бұрыннан қалыптасқан деректердің екшелей қазір оның негізгі сабраматтардың мәдениетінің ошағы біздің заманымыздан бұрынғы 6-шы ғасырда кемелде еділ және жайық алабы екені айқындалып отыр. Қазір көптеген археологиялық ескерткіштер сөреден ашылды, зерттелді, көптеген деректер ғылымға енді. Енді жалпы осы деректеріне қысқаша ғана тоқталып кетсек, жазбаша деректерден көбіне біз әрине ежелгі антикалық авторлардың деректеріне сүйенеміз. Ол жазбаша деректер бойынша және соңғы шыққан археологиялық деректердің қорытындысы бойынша сабраматтар мынау қара теңіздің солтүстік қара теңіздік скифтерге туыстас тайпалар болды деп есептелінеді. Геродоттың жазуынша енді ол аңыз жартылай аңыз күйінде береді дерегін. Сабраматтар жауынгер әйел амазонкалардан туып алдымен скифтермен соғысып артынан олармен туыстасып Танаис яғни Дон өзені арқылы Еділге көшті деген мәліметтер береді. Және тағы да сақ бізде сіздерге белгілі сақ тайпалар дейміз иә. Сақ тайпалары бір тайпаның атын аталды және сол бірінші тайпаның аты да атына да сақ терминін қолданды. Бұл сияқты бұл жерде мына сабрамат атауы белгілі бір тайпаға да қолданылды және сол кезеңде өмір сүрген бірнеше тайпалардың ортақ атау ретінде қолданылған. Страбонның мысалға айтуы бойынша ол сабраматтардың құрамына кіретін аостар туралы айтады да және оларды оңтүстік оралдан шыққан деп келтіреді. Сонда бұл жерде ол сабраматтардың құрамына кіреді деп жалпы тайпаның атауы ретінде беріледі. Диодор үлкен Плиний Полибий деректері де бар жаңа айттым басында антикалық авторларды көптеп кездеседі. Енді бұл жерде сабраматтар туралы антикалық авторлардың молынан кездесуіне де бұл саяси тарихына байланысты деп атаймыз. Себебі бұл жаңа айтып отырғандай сабраматтар скифтермен байланыс жасады, әрмен қарай еуропалық римдермен, римдіктермен қарым қатынас жасады, босфор теңізіндегі қара теңіз маңындағы көптеген халықтармен байланыс жасады да
сол осы жаққа жету нәтижесінде көптеген осы римдік гректік авторлардың жазбалары ғаламаттар туралы кездесіп қалыптасты және кездеседі. Сонымен сабрамат сармат тайпалары Орталық Азия мен Қара теңізі өңірі мәдениеттерін байланыстырушы халық болды. Сабраматтар батыста Қара теңіз жағалауындағы скифтермен көршілес тұрды, олармен сауда жүргізді, әскери одақ құрды, кейде көп жағдайда тіпті әскери қақтығыстарға да барып тұрды. Оңтүстікте сақтар мен сабраматтар ахеменидтер уақытына дейін үлкен Хорезм, Бактрия патшалықтары мен Ассирия мен Мидия мен және біздің заманымыздан бұрынғы 6-шы ғасырдан бастап Персия секілді үлкен мемлекеттермен байланыста болған. Оны дәлелі сіздер сақтардың ері жаңағы Дарий мен арасындағы соғыстардан білуге болады. Сабраматтар сонымен біздің заманымыздан бұрынғы 4-шы ғасырда батысқа қарай жылжиды. Осы кезде олардың жылжыған уақытында біздің заманымыздан бұрынғы 339 жылдары Қара теңіз скифтерінің атақты патшасы Атей қайтыс болады. Бұл кезде бір жағынан сол скифтерде бір дағдарыс басталады, яғни саяси экономикалық дағдарыс басталады. Сол дағдарысты тиімді пайдаланған сабраматтар скифтерден әскери қақтығысқа барып, нәтижесінде оларды жеңеді. Сөйтіп біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда Қара теңіз скифтерінің патшалығы аумағында сабраматтардың билігі орнайды. Және сабраматтары көп деректерде кездескендей өте жауынгер халық болды, соғыс өнерін жетік білді. Олар осы артықшылықтар арқасында Риммен әскери қақтығысқа дейін барып отыр. Император Август тұсында жасалған Рим әлемінің қарсысындағы 24 облыстың 9-шысы осы Сарматия деп аталған. Яғни бұл деректер сабраматтары сол Европадағы Римге дейін жеткендігін көрсетеді. Страбоның жаңа география еңбегінде біз заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырлардағы Роксолан, Язык, Ао, Сират сияқты тайпалар атап өтті. Сол алғашқы екеуін ғалымдар Язык пен Роксолан тайпасын бұл европалық сарматтар дейді де, Ао пен Сираттарды азиялық сарматтар деп бөліп көрсетеді. Сонымен біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші, 4-ші ғасырларда скифтер мен сабраматтар арасында берік қарым қатынас өтті. Сабраматтардың скиф жерлеріне өтуі жағдайында әрмен қарай олардың Европаға қарай қоныстануы етек алды. Антикалық дереккөздерге қарағанда біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасырдан бастап Донның төменгі ағысы Қара теңіздің солтүстік жағалауының бір бөлігі осы сарматтарға қарады. Қоғамдық құрылысы туралы айтатын болсақ, Геродоттардың пікірінше сарматтар скифтерге өте жақын тілде сөйлеген. Сабраматтар дах, массагеттермен, иседондармен туыстас келген дейді. Сол сияқты авторлар сабраматтар қоғамындағы әйелдердің ерекше рөл атқарғанын айтады. Әйелдер ерлермен бірге соғысқа қатысқан және тең саналған дейді. Теодор Гиппократтың жазуынша сабрамат қыздары әскери іспен аң аулауға жаттыққан. Олар үш әскери адамды өлтірмейінше осындай тұрмысқа шығуға рұқсат етілмеген оларға. Ертедегі авторлар деректерін осы заманғы археологиялық деректерді растады. Сонымен қоғамдық құрылысынан ерекше белгісі сабраматтарда оларда әскери демократиялық қоғам болды. Яғни оның мәнісі не дейтін болсақ, жаңағы саяси мәселелерге тек әскери адамдардың ғана дауыс беру құқығы болды. Енді тек қана әскери мәселе емес, көптеген мемлекетке қатысты маңызды мәселелерде осы әскери адамдардың дауысы шешуші рөл атқарған. Және тағы да бір айтып кету керек, әскери адам болса ер адамдармен қатар әйелдер де осы өзінің дауысын бере алады. Яғни бұл кезде алғаш қауымдық құрылыс ыдырап мүлік теңсіздігі шыққан кез еді. Оны білесіздер, қола дәуірінен біз бастап айттық қой, мүлік теңсіздігі басталып кетті. Әлмен қарай темір дәуірінде мемлекеттер нығайды, меншіктің пайда болуы, белгілі бір билік пен меншіктің белгілі бір адамдардың қолына жинақталуына алып келді. Нәтижесінде осындай билік пен меншік иелері мемлекеттік қолында жоғарғы маңызды рөл атқарды. Сөйтіп осындай мемлекеттік мәселелерді де көсемдер маңызды рөл атқарды.
Енді сабырнаттардың шаруашылығы туралы айтып кетсек, негізінен көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Сарматтардың батыс аумағына қарай отырықшылық шалтта кездесті, яғни отырықшылықпен айналысты. Жылқының тебіндеуге үйренген түрі және жорықтарға мінетін қазанаттар өсірілді. Сарматтар өмірінде аңшылықта үлкен рөл атқарды. Сабырнаттарда зергерлік өнер де жоғары дамыды. Сабырнаттар монетасы міне алдарыңызда тұр. Мұнда бір жағына билеушілердің көсемінің бейнесі бейнеленді, екінші жағына жауынгерлердің бейнелері бейнеленді. Сабырнаттардың археологиялық ескерткіштерін қазу барысында олардан табылған жерлеу орындарының дәстүрі, онда қойылған түрлі артефактілердің әртүрлі болып кездеседі. Айталық мысалға обалардың ортасына қойылған әйелдердің мәйіттері ерекше, онда қабірлері ерекше, оларда моншақ, білезік, қола, айна заттарымен қатар қару жарақтар көп деп табылған. Бұл оның сол әйел адамның жауынгер әйел болғандығын көрсетеді. Көшпелі мал шаруашылығымен айналыса отырып олар жаңа жер іздеп Дон өзенінің арғы жағына барғандығын дәлелдейтін археология ескерткіштері табылды. Археолог ғалымдар Индер ауданы Жарсуат елді мекеніне қарасты Қылыш қорғаны жүргізген зерттеу барысында қорғаннан ежелгі сармат тайпасының көне бұйымдар тапты. Міне мына ыдысқа қарап отырып оларда мынау ыдыс жасау тұрмыстық бұйымдарын қолөнер кәсібінің дамығандығын көрсетеді. Осы жәдігерлер Оралды облысына Жангелді ауданынан Жангелді маңынан табылған қорғаннан табылған қыш құмыра қола айна сияқты жәдігерлерді байқауға болады. Яғни қыш жасау ісінің құмыра жасау ісінің дамығандығын көрсетеді. Обалары яғни жерлеу орындарына келетін болсақ, негізінен топырақтан, тастан, тас аралас топырақ үйінділерден тұрды. Осындай ескерткіштер қазіргі таңда Атырау облысының солтүстік оңтүстік шығысындағы теңіз жағалауы аудандарынан Сарықамыс елді мекеніне құйса да кімдіне жақын жерде тас топырақтан үйінген жерлеу орны табылды. Ерте сырмат ескерткіштерін сабырмат ескерткіштер деп атайды. Ақтөбе облысы өңірінде Елек өзенінің ортаңында көп шоғырланған Оралдың беті жағында ескерткіштерге де жақын елдің төменгі ағысы сол жағалауы кешендеріне ұқсас келеді. Елек өзенінің бойында көне ескерткіштер енді өте аз келеді. Мына Орал облысында Целине бір ескерткішті атап өтуге болады. Сын тас қорымын айтсақ болады, осы батыс қазақстандағы бірден бір сабырматтардың археологиялық кешені құрайтын, онда үш жауынгер қатар көмілген, ортадағы екі жағындағылардан биікте орналасқан, мұның өзі оның қоғамдағы жағдайының жоғарғы болғандығын көрсетеді. Олар жебе ұштары, темір қанжарлар, заттар табылды және хайуанаттар үлгісіндегі бейнелермен безендірілген ыдыстар, қасықтар шыққан. Бұндан шығатын қорытынды сабырнаматтар дәл сақ болғандай сабырнаттарда аңды кісі кеңінен тарағандығын байқауға болады. Бейсоба қорымында екі абыз әйел басын оңтүстікке қарата жерленген. Биіктігі 2 метрге жуық бөренеден шатырларымызға салынған түрлі заттар қойылған үш аяқты құрбандық тақтасы бар және аңды кісімен безендірілген ыдыстар қойылған бұл қорым бай қорымдардың бірі болып саналады. Әлеуметтік кеңістікті анық көруге болады. Бұнда абыз әйелдердің қоғамдағы жоғарғы деңгейі дәрежесі болғанын анықтаймыз. Өзіне тән батыс қазақстан ескерткіштері әсіресе жерлеу орындарымен келетін болсақ, обалардың ішкі құрылымы көбінесе ағаштан жасалған, қабірлердің әртүрлі кездесуі яғни формалары түртүрлі дөңгелек сопақша келеді және обаға бірнеше адамды және бірнеше деңгейде жерлеу дәстүрлері бар. Тұрмысы сарматтар қысымына мына мәліметте мына сайттағы мәліметте олардың киім кешегін материалдық мәдениетін байқауға болады. Әрине малмен айналысқаннан кейін олардың киімдері осы малдың жүнімен тоқылған киізден жасалған киімдер дейді. Әйелдері ерлерше киінген дейді және бірақ әйелдерінің тағы ерекшелігі киімдері ерекше әшекейлері болды. Сарғыштан және металдан жасалды.
шыныдан жасалған да ыдыстар кездеседі, бірақ оны шынының тығырматтары өздері жасамаған. Жаңа бірнеше жолға келтіргендей, ол Орталық Азия мен Қара теңіз елдерінің тығыз байланыста болды. Сол кезде кері сауда керуендер арқылы жеткізілген болу керек. Теріден жасалған ыдыстарды кеңінен қолданылады. Және айтып кету керек, 3-5 ғасырларда сабарматтарда полихромдық өнер дамыды. Себебі полихромдық өнер бұл жаққа ғұндардың келуімен тікелей байланысты еді. Яғни полихромдық стильде түрлі ыдыстарды жапсыру арқылы әшекелеуге, оны білесіздер, зерлеу, оқа жүргізу, жалату сияқты әдістері болды. Бұл өнер Моңғолиядан, Орта Азиядан сол заманғы ғұндардың келуімен байланысты еді. Неке осымен осы дәрісте бүгін балалар жалпы саяси тарихи негізгі мәселелері, деректерге тоқталдық, қоғамдық құрылысы туралы, материалдық мәдениеті және шаруашылығы туралы негізгі бөлігі мәселелер айтылды. Жалпы сарматология мәселесі әлі де зерттелу үстінде, көптеген мынау ресейлік ғалымдардың еңбектері сарматология бойынша біраз жетістіктерге жетті деп айтуға болады. Сондықтан берілген әдебиеттер бар және өз бетінше берген тапсырмалар бойынша оқып дайындалуларыңыз қажет. Бекіту сұрақтары мінекей төменде ұсынылып отыр. Сабрамат сарматтар туралы қандай деректер бар? Сабрамат қандай елдермен саяси әлеуметтік қатынастар орнатқан? Сармат қоғамындағы әскери демократияның мәні неде? Археологиялық ескерткіштер қай өзеннің бойында шоғырланған? Жерлеу орындарының ерекшелігі